Hello guys! Бұл видеода сіздер IELTS Academic Reading-те келетін тапсырма түрімен танысатын боласыздар және қалай оны орындау керектігі жайлы айтып өтетін боламын. Жалпы бізде note completion, summary completion, flowchart completion, table completion, sentence completion деген сұрақ түрлері бар reading-те. Бірақ олардың барлығын мен бір тақырыпқа кіргіздім. Gap filling tasks деген, себебі олардың құрылымы, істелуі бір-біріне өте жақын болғандықтан. Енді солардың мысалын қарасақ, тесттерден келетін мысалға notes completionде complete the notes below деп келеді, және бізге текст берілген, бір сөздері түсіп қалған, соны біз табуымыз керек. Екінші, summary below, complete the summary below, қорытындыны толықтыр дейді, complete деген толықтыр. Ол жерде де бізде қарап тұрсақ, текст параграфтер берілген, ол жерлерде сөздер жазылмай қалып кеткен, бізге сол сөздерді табу керек. Ал енді келесісін қарайық. Summary, тағы да бізде summary. Бұл жерде екі summaryді көрсеткен түрім сіздерге жалпы осы summary completion'ның екі түрі бар екендігін көрсету үшін. Біріншісінде жаңа ғана көргендеріңіздей ешқандай да тізім берілмеген. Ал бұл summary completion'де бізге нақты тізім берілген. Қарап тұрсаңыздар, A-дан F-ға дейінгі тексттің астында бізде тізімде сөздер берілген. Яғни сіздер қалып кеткен сөздерді тексттен емес, осы тізімнен алып жазасыздар. Келесі бізде flowchart completion, қарап тұрғандарыңыздай бізде кесте берілген. Бір әрекеттің шаговый орындалған іс-әрекет, соның бізде қалып кеткен сөздерін толықтыру керек. Келесі бізде table completion, яғни бізге complete the table below, төмендегі кестені толықтыр деп сұрап келеді. Және біздің кестеміздің түрі мынандай. Note completionге барлығы негізінде ұқсас түр жағынан. Тапсырма тек қана осылай бөлініп келеді. Және де соңғысы sentence completion, яғни сөйлемді толықтыр деген де тапсырмада бізде келеді екен. Олай болса, әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтетін боламыз. Және де алайда бәріне бірден тоқталмас бұрын, бәріне ортақ бір қағидаларға қарап шығайық. Біріншіден біз how many words are allowed деген сұраққа жауап беру үшін нұсқалықты дұрыстап оқуымыз керек. Егер байқасаңыздар, барлық сұрақтардың үстінде choose no more than 2 words, мысалға екі сөзден көп емес сөз таңда. Мысалға table completionде one word only, тек қана бір сөз деп осылай бізде нұсқаулық берілген екен. Соған назар аударамыз. Енді келесі look at the missing word. Бізде қалып кеткен сөзге назар аударамыз. Мысалға daffodils are likely to flower early in response to weather. Яғни біздің қалып кеткен сөзіміз to weather. Weather деген ауа райы. Бізге демек зат есімнің алдында қандай сөз тұруы мүмкін? Мүмкін сол зат есімді сипаттайтын сын есім тұруы мүмкін, сол сөзге назар аударып ойланамыз. Және де guess what word or word speech it can be. Қазір ғана айтқанымдай, соның қандай сөз екендігін немесе сөз табы екендігін біз guessing, яғни болжам жасауымызға болады. Мысалға, егер де ол нөмір болуы мүмкін, немесе зат есім, немесе етістік болуы мүмкін. Және де етістіктің үшінші адамға арналған етістіктің S жалғауы болуы мүмкін деген секілді. Келесі, look at the words around the gap to identify keywords to locate the information in the text. Яғни біз жаңағы қалып кеткен бос орынның айналасындағы сөздерді кілт сөз ретінде қарастырамыз. Яғни бұл жерде бізге weather, daffodils, flower early деген осы сөздерді біз кілт сөз ретінде өзімізге қабылдап аламыз да, осы сөздерге ұқсас сөздерді тексттен табуға тырысамыз. Текстті жылдам оқып, осыған ұқсас сөздерді сканерлеп табуды scanning деп айтамыз. Және де pay close attention to synonyms or words which closely match the meaning of the words from the question. Яғни жаңа ғана айтқандағыдай, біздегі кілт сөздеріміз текстте дәл сол қалпында келмеуі мүмкін. Көп жағдайда келмейді де, тек олардың синонимі, оларға ұқсас сөздер келуі мүмкін. Сондықтан біз олар сөздерді іздеген кезде мағынасы ұқсас сөздерге назар аударамыз. Және де find the word which is missing in the question to complete the meaning. Жаңағы
тексттен сол бөлікті тапқаннан кейін, біздің кілт сөздерге ұқсас сөздер бар бөлікті тапқаннан кейін, ол жерді оқып, және өзіміздің сөйлемімізбен салыстырып, біздің сөйлемімізде қандай сөз жеткіліксіз, чтобы ол тексттегі сөйлемдегі мағынаға сәйкес келу үшін сондай сөзді табуға тырысамыз. Олай болса, note completion'ды орындап көрейік. Note completion дегеніміз жалпы заметке ғой. Ол бізде қалай орындалады? Мұнда тест берілген, Google формада жасалынған. Сіздер егерде осы видео астындағы ссылкаға өтіп тапсырсаңыздар да болады. Ал мұнда мен сіздерге түсіндіретін боламын. Жалпы мынау сұрақтың түрі. Complete the notes below, choose one word only. Бір ғана сөз таңда делінген екен. From the passage, тексттен, for each answer, әрбір сұраққа. Олай болатын болса, қарайық. The step pyramid of Djoser. Осы жерде айтқым келетіні, note completionға келетін болсақ, ол тапсырмалар негізінде тексттің бір бөлігін ғана алады да, сол жерге ғана әртүрлі текстті бұл note completion жалпы текстіміздегі бір бөлікті ғана алып, соны ғана бізге талқылайды. Яғни біздің жауабымыз note completionдегі параграфтегі сөздер тек қана тексттегі бір параграфтың ішінен болуы мүмкін. Мысалы, мұна тестті жасаған кезде мен байқадым, барлық жауап, яғни бұл бөлік, бұл параграф бізде D параграфының тексттегі тек басқаша сөздермен жазылған түрі. Ал қалған A, B, C, E, F, G деген параграфтерде біздің жауап жоқ бұл note completionге. Яғни note completionның жалпы әртүрлі completionдердің айырмашылығы сол. Note completionде бізде тексттің бір бөлігін алып қана сол жерге қатысты сұрақтар дайындаса, мысалға summary completionде сіздер қорытынды болғандықтан тексттің басынан аяғына дейінгі бөлігін қарастырасыздар. Олай болатын болса, біз осы тапсырманы орындап көрейік. Бізде 21-ші сұрақ. The complex that includes the step pyramid and its surroundings is considered to be as big as an Egyptian of the past. Бізде кілт сөздер бұл жерде complex, as big as Egyptian past. Яғни мен осы сөздерге назар аудардым, себебі бұл сөздер маған керек сөздің мағынасына үстеме беріп тұр. Яғни соншалықты үлкен, египеттік, өткен шақта. Яғни олай болатын болса, комплексті салыстырып тұр. Осыншалықты үлкен болды, как в прошлом египетский бір нәрсе. Онсы сөзді табуым керек. Мен контексттен комплекс деген және де the size of ancient Egypt деген сөздер бар. Бөлікті тауып алдым. Ол жерде бізде қарап тұрсам past деген ancient ежелгі деген сөзге сәйкес келеді. Egypt деген сөз бізде strong keyword, бізде кілт сөздер кейде осындай атаулы сөздер бізде мықты кілт сөздер болып табылады. Олар себебі көбірек өзгермейді. Оны Egyptті біз басқаша Egypt деп айта алмаймыз, тек Egypt деп айтылады. Сондықтан да сондай сөздерге назар аударамыз. Және де complex деген сөз бар екен бізде. As big as, the size of, бізде as big as деген екі нәрсенің бір-біріне тең екендігін білдірген кезде. Яғни ол үлкен болды. Дәл египеттік қалалар секілді үлкен болды. Яғни екеуі бірдей үлкендікте болды дегенді as, сосын снесім as деген осы құрылым арқылы тепе-теңдігін білдіреді екі заттың. Бұл жерде сөйлемде the size of көлемі a city in ancient Egypt. Ежелгі Египеттің қаласының көлеміндей болды деді. Same. Okay, let's do next. The area outside the pyramid included accommodation that was occupied by, along with many other buildings and features. Бұл жердегі сөздер бізде accommodation, occupied, along with many other buildings, features. Ал бізде бұл комплекс туралы айтады.
It included a temple, courtyard, shrines, and the living quarters for the priests. Қарап тұрсақ бізде temple, courtyard, shrines деген сөздердің барлығы many other buildingsке келеді. Және living quarters деген accommodation, яғни жилье, тұратын жер дегенге келеді. Демек, that was occupied by, яғни орналасқан, алынған, occupied деген олар басып алған, яғни сол жерде алып жатқан, олар бізде priests, яғни священники. Солар алып жатқан тұрғын үйлер деген сөз бізде priests қалып кеткен, соны қойып жазамыз. Келесі, a wall ran around the outside of the complex and a number of false entrances were built into this. In addition, a long encircled the wall. Бұл жерде күт сөз бізде wall және де a long encircled the wall. Бізде the entire wall was then ringed. Жалпы encircled деген қоршалған, circle деген жалпы бізде дөңгелек, шеңбер, яғни ал ring деген бізде мағынасын білеміз, ring жүзік, ring және circle олардың жалпы пішіндері бірдей, дөңгелек. Соны басқаша encircle дегенде ring деп текстте келіп тұр. By a trench, яғни trench деген жабу. Сонда біздің жабу encircle the wall, стенаны қоршап тұрған екен. Сонымен trench is the answer. Next, as a result, any visitors who had not been invited were cleverly prevented from entering the pyramid grounds unless they knew of the real entrance. Бұл жерде күт сөзде бізде real entrance, knew. Және де тексте if someone wished to enter, he or she would have needed to know дегенмен келеді бізде in advance. Бұл жерде алдан ала білуі керек, How to find the location of the true opening. Яғни true opening бізде real entrance-ке ұқсас сөз, яғни real entrance-тың paraphrased формасы true opening. Осы жерде айтқым келетіні, жалпы reading-ті сіздер істегендеріңіз және оны талдағандарыңыз сіздерге жазылымға да қатты әсерін береді, себебі сіз көптеген сөздердің басқаша қалай айтылуы мүмкін екендігін де үйренесіз. Сонымен, бізде қалып кеткен сөз location, the location of the real entrance. Келесі, summary completion. Олай болатын болса, note completion түсінікті деп ойлаймын. Енді summary completionге қысқаша тоқталамын. Бұл жерде мен тізіммен келген summary completionды алдым. Яғни тізімсіз келген summary completionды сіздер өздеріңіз кейін ссылкаға өтіп жасасаңыздар болады. Ал бұл жерде бізде енді сөзді тексттен алмаймыз, бірақ берілген бізге тізімнен аламыз. Олай болатын болса, бірінші сөзге қарайық. Stella Pachidi of Cambridge Judge Business School has been focusing on the algorithmification of jobs which rely not on production, but on мен information дегенді таңдадым, енді түсіндірейін. Негізінде бірінші сіздерге түсіндіру керек еді, сосын белгілеу. Доктор Stella Pachidi, Cambridge Judge Business School деген бізде тексттен таптық осы сөздерді. Және algorithmification деген біздегі мықты күт сөзді таптық ол жерден. Және де dependent. Dependent on деген бізде rely деген жалпы сөзге синоним. Сондықтан осы жерде екендігін білеміз. Яғни dependent on data. Информацияға. Data деген бізде data, информация деген сөз. Rather than on production. Бұл жерде rely not on production дейді. Дәл солай біздің сөйлемдегі мағынада өнімге қарағанда информацияға dependent, тәуелді деген сияқты сөйлем шығып тұр. Бұл жерде біз data деген сөз тізімде жоқ, бірақ сол data деген сөзге синоним сөз information, соны біз таңдаймыз. Келесі, while monitoring a telecommunications company, Pachidi observed a growing on the recommendations made by AI as workers begin to learn through the algorithm's eyes. Бұл жерде algorithm's eyes деген бізде күт сөз, және dependent деген
бізде жауап болып тұр. Себебі they become dependent, яғни growing something. Instructions деген бізде recommendationsке келеді. Workers learn through, яғни workers learn through the algorithm's eyes and become dependent on its instructions, dependent on the recommendations дегенге келеді. Бірақ бізде dependent деген сөз жоқ. Бірақ dependent деген сөзге ұқсас бізде reliance деген сөз бар. Сондықтан оны жауап ретінде таңдаймыз. Келесі, meanwhile, staff are deterred from experimenting and using their own and are therefore prevented from achieving innovation. Бұл жерде бізде deterred from experimenting, яғни experimentation деген бізде сөз бар, and using their own, and the human instinct, яғни адамдардың инстинкті, яғни өздерінің инстинктін деген сөзге келеді. Lead to progress and new ideas. New ideas деген innovation, инновацияға келеді мағына жағынан. Discouraged. Discouraged деген deterred from дегенмен сәйкес. Сонда бізге керек сөз бұл жерде instinct. Бізде сөйлемде қалып кеткен. Әрине instinct деген сөз жоқ біздің тізімде, бірақ оған ұқсас intuition, интуиция деген сөз бар. Соны белгілейміз. Және соңғы сөйлем. To avoid the kind of situations which Pachiri observed, researchers are trying to make AI's decision-making process easier to comprehend and to increase users with regard to the technology. Бұл жерде бізге AI's decision-making деген understand how AI decisions are made дегенге келеді. Және де to understand деген сөз бізде тұр. Ол жерде comprehend деген біздің текстте. Ал енді бізге керегі бұл жерде to increase users with regard to the technology. Яғни to increase, яғни жоғарылату, өсіру, сонда more деген больше деген сөз көбірек. Trustworthy, яғни сенімді. Сенімді және transparent, прозрачно жасау көбірек. Сол олардың мақсаты болып тұр екен. Сонымен, чтобы организациялар мен жеке тұлғалар түсінуі үшін AI-дағы шешімдер қалай жасалынатындығын. Енді бұл жерде бізге керек сөз more trustworthy and transparent деп тұр, яғни more trustworthy and transparent деген сөз керек, бірақ ол жерде бізде оған ұқсас сөз әрине trustworthy, сенімдірек, Егер бір нәрсе trustworthy болса, біз оған больше сеніміміз бар. Сонымен, ол қолданушылардың confidence, яғни сенімділігін арттыру дейді. Яғни сенімділігін арттыру ол бір нәрсенің надежностін арттыру. Бізде текстте AI технологияларын көбірек надежныйлау жасау керек десе, ол тұлғалардың сенімділігіне жауап береді, екеуі. Сондықтан да бізде confidence деген жауап дұрыс болып келеді. Енді қысқаша sentence completion туралы айта кетейін. Ол жерде де жалпы note gap filling, яғни бос орынды толықтыру формасына сәйкес келеді. Мұнда тест берілген. Енді сіздерге қалай келетінін көрсетейін. Бұл жерде енді бізге параграф емес, бізге сөйлемдер беріледі. Ол сөйлемдер текстің әр жерінен алынуы мүмкін. Бір-біріне сәйкес қатысты болмауы мүмкін. Оны сіздер кілт сөздер арқылы ғана табасыздар сөйлемнен, тексттен. Және бізде бір нәрсе есте сақтау керек. Негізінде информациялар қандай реттілікте келеді, біздегі жауаптар да текстте сондай реттілікпен келеді. Яғни сіз daffodils туралы тексті жауабын тексттен таптыңыз, екінші келесі сұрақтың жауабы сол жаңағы текстте daffodils туралы оқығаннан кейінгі бөлікте келеді. Соны есте сақтасаңыздар. Сонымен бірінші сұраққа келейік. No more than 2 words. 2 сөзден артық жазбауымыз керек. Егер 3 сөз жазсақ, тіпті біздің дұрыс жауабымыз болса да 3 сөздің бірінде бізге оны қате деп жазып береді. Біз инструкцияға
назар аудармадық. Енді daffodils are likely to flower early in response to weather. Daffodils дегенді мен аударған кезде нарцисс деп аударды. Оны суреттен көріп тұрғандарыңыздай осындай гүл. Ол ертерек гүлдейді, гүлдей алады. In response to weather. Біз текстен daffodils деген жерді таптық, және ол жерден flower деген ұқсас сөз, және early дегенге ұқсас in advance деген сөз тұрғандықтан біз жауабымыз осы жерде екендігі нақты білдік те, ол жерде a warm winter дегенге жауап ретінде алдық. Яғни сіз a warm winter weather деп қойсаңыз, яғни сіздің жауабыңыз дұрыс болады. Ол жерге біз warm weather десек те болады, немесе warm winter weather десек те болады. Екі жауап та дұрыс. Негізгі жауап бізде warm. Келесі сіздерге сұрақты көрсетпес бұрын екі ағаш түрімен таныстырайын. Біріншісі ол бізде ash tree, яғни оны аударған кезде күл ағашы деді. Екіншісі бізде кешірім өтінемін, біріншісі емен oak, екіншісі ash tree, күл ағашы. Мұнда бізде сұрақ берілген if ash trees come into leaf before oak trees, the weather in will probably be wet. Яғни егер ash trees, емен ағашы, күл ағашы жапырақтанса before oak, еменнен алдын, ондай болса, ауа райы осы кезде wet, влажный болады. Олай болатын болса, бізде oak leafing before ash деген тұр мұнда, яғни емен күл ағашынан алдын жапырақтанады дейді. Бірақ бізде керісінше керек, ол сөйлем келесі сөйлемде жазылған екен. A cold spring will see the opposite. Яғни салқын көктем керісінше болады. As the British know only too well, a colder summer is likely to be a rain-soaked one. Бізге wet деген сөз керек, яғни ол келесі сөйлемде жазылған, салқынырақ жаз, мұндай кезде влажныйлау, яғни жаңбырлы болып келеді. Бізде wet және rain-soaked деген екеуі сәйкес сөздер, және де бізге керегі бұл жерде summer сонда. Жаз кезіндегі ауа райы ол влажный болады. Енді the research was carried out using a particular species of. Мұнда research involving деген біз таптық. The work was done, яғни carried out, using, бізде using деген сөз болды. A mustard plant. Mustard деген суретте көріп тұрғандарыңыздай қыша, качица. Plant called Arabidopsis. Яғни қыша өсімдігі Arabidopsis деп аталынатын өсімдікті қолданған екен. Бізге species of, яғни түрі деп тұр. Яғни ол ненің түрі? Қышаның түрі. Сондықтан жауап бізде mustard. Жалпы, осымен sentence completion туралы біздің жалпы талдауымыз бітті. Мұнда 6 түрлі бізде sentence completion, яғни sentence completion деп те атауға болады. Немесе gap filling tasksқа ұқсас тапсырмалар Google формада жасалынған. Егер керек болса, сілтемеге өту арқылы жасап көрсеңіздер болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Бай-бай!